Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздерді аспаздық саяхатқа шақырамыз. Бүгін біз пешсіз, миксесіз және дәмді торт дайындаймыз. Бұл рецепт сізге қарапайымдылықпен дәмнің ләззатын береді. Ал бастайық. Ең алдымен үлкенде ыдысқа жұмыртқа мен сгущенканы қосамыз. Ингредиенттерді ақырын араластыра бастаймыз. Біз біркелкі қосылуды қамтамасыз етіп, болашақ тортымызға керемет нәзіктік жасаймыз. Енді ұнды ақырын електен өткізіп, араластыруды жалғастырамыз. Ыдысымызға ұнды бірте-бірте құйып, жақсылап араластырамыз. Мен ұнға разрыхительді салып, алдын ала дайындап қойдым. Ингредиенттермен одан да көп әрекеттесу жасай отырып, массамызды қолымызбен илеуді бастайық. Қамыр өте жұмсақ болады және кішкене қолға жабысатындай болу керек. Қамырды ұн себей отырып илейміз және осылай кішкене сопақ қылып 8 бөлікке теңге бөлеміз. Кейін қалған бөліктерден шыққан қамырдан 2 қамыр дайындаймыз. Оны ұн себей отырып жазамыз. Мен тортты диаметрі 24 см қылып жасаймын. Соған қарай жазып формамен кесіп аламыз. Ал енді біздің ерекше сәтіміз, бұл торт нағыз ерекше, өткені ол пеште емес, табада дайындалады. Жылудың біркелкі таралуын қамтамасыз ете отырып, қуырғыш табаны дайындаймыз. Табаны орташа отта қойып, қыздырып аламыз. Дайын тесталарды салып, кішкене жай отқа қойып, қақпағын жауып, пісіреміз. Қасынан кетпей қарап тұрамыз, тез кеуіп кету мүмкін, бұл теста тез піседі, көтеріліп асты піскеннен кейін аударамызда екінші жағын пісіреміз. Оның піскенін бетіне көпіршік шыққанын білеміз. Осылайша барлық қамырларды пісіріп шығамыз, менде барлығы 10 корж болды, торттың диаметрі 24 см болады. Тортымыз қара болып кетпес үшін табадағы ұндарды салфеткамен сүртіп алып отырамыз. Табада пісірудің артықшылығы тоқпен уақытты үнемдейсіз. Осылайша барлық корждарды әдемілеп пісіріп алдым. Корждарды дайындағаннан кейін оларды жақсылап суытамыз. Бұл торттың пішінін сақтауға және тамаша құрылымды қамтамасыз етуге көмектесетін маңызды сәт. Ол суғанша кремін дайындаймыз. Енді керемет тәтті крем жасайық. Қаймақты сгущенкамен араластырамыз. Қаймақтың проценті қою болған жақсы. Менде қаймақтың проценті аз. Сондықтан ол сұйық болуы мүмкін. Сол себепті холодильникке салсаңыз болады. Енді соңғы кезең тортымызды жинаймыз. Кремді қабаттардың арасына жайлап жағамыз. Кермет дәм қабаттарын жасаймыз. Бұл торттың артықшылығы дайындау процесі жылдам және тез піседі, тоқты экономдайсыз. Кремді миксерсіз дайындаймыз және қол жетімді қарапайым ингредиенттермен жасауға болады. Мінекей нәзік торт қабаттары керемет крем және әрине апельсин мен кивимен безендіру біздің тортымызға ерекше көрініс береді. Өз қалауыңызша безендірсеңіз болады. Торт отбасылық дастархан үшін тамаша таңдау болып табылады. Жылдам, оңай және дәмді нәтижелер отбасыңызды қуантады. Торт дайын болғаннан кейін холодильникке 1,5 сағатқа қоямыз. Кремі корждарға әбден сіңу үшін. Біздің аспаздық идеямызда бірге болғаныңыз үшін рахмет. Бұл рецепт сізге тек тамақ дайындау қуанышын ғана емес, сонымен қатар әрбір дәмді тістеудің ләззат әкеледі деп үміттенемін. Біздің арнаға жазылыңыз, лайк басыңыз және өз пікірлеріңізбен бөлісуді ұмытпаңыз. Жаңа видеоларда кездескенше сау болыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.